Мұқағали Мақатаев, «Поэзия». Поэзия, менімен негізбедің. Сен мені сезесің бе, негіздедім. Алауыртқан таңдардан сені іздедім, қарауытқан таулардан сені іздедім. Сені іздедім кездескен адамдардан, бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан, шырақтардан, оттардан, жалаулардан сені іздедім, жоғалған замандардан. Сені іздедім досымнан, қасымнан да. Ақша бұлттан іздедім, жасыннан да. Сенбе дедім ақ нөсер ашылғанда, қызыл жасыл шұғыла шашылғанда. Көкжиекпен көкжиек қосылғанда. Махаббаттан іздедім, сағыныштан, арманнан іздедім, алып ұшқан сәттерімнен іздедім, жаңылысқан. Сені іздедім жадырау жабығыстан. Сені іздедім зеңбірек күрсілінен, күннен, түннен, гүлдердің бүршігінен, қуаныштан түршігу күрсінуден. Сені іздедім жүректің күрсілінен. Сені іздедім сезімге шараптан да, минуттардан іздедім, сағаттан да. Сені іздедім, іздеймін, тағат бар ма? Сені маған негіз қылып жаратқан ба?